Қайырлы кеш достар. Бүгін дайындайтынымыз красный бархат трайфлы. Ең маңыздысы бізге таразы керек, яғни өлшейтін. Ең бірінші бізге бір жұмыртқа, 100 грамм құмшекер, 90 грамм шемшкі май, 90 грамм айран, 115 грамм ұн және разрыхитель, краситель. Шемшкі майны қоямыз. Және айранымызды қоямыз. Енді пісіреміз. Және де мұнда 5 грамм разрыхитель, яғни қасық. Салып, мына сидадан өткіземіз. Красный бархат трайфлымыз пісті. 2-3 сағат суытып алып, қолмен үгітіп аламыз. Үстіп трайфлдың стакандарына үгітіп саламыз. 300 грамм сливкімізді құямыз. Әрине ол мұздай болу керек, холодильникте болу керек. Бисмиллах, 300 грамм. 300 грамм сливкімен 80 грамм сахарная пудра саламыз. Қою болғанша ұрамыз. Екі 100 грамм сахарный творожный сырды саламыз. Осындай қою болғанша ұрамыз. Және де осындай мешокқа салып аламыз. Ал бисмиллах, бастаймыз. Шетінен әдемілеп әкеп үстеп саламыз.